тұтынатын тауар бағасының күн санап құбылып жатқанына баршамыз куәміз. Ал аптаның әр сенбісінде ұйымдастырылатын ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі қала тұрғындары үшін бір мереке. Өйткені сатылымдағы тауар бағасы базардағы өнім құнынан әлдеқайда арзан. Тілшіміз толықтырады. Өткен сенбі күні орталық алаңға жиналған жұрттың қарасы қалың болды. Өйткені онда ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Тұтынушылар да дән риза. Ондағы себеп жәрмеңкедегі өнім құны базар бағасынан әлдеқайда арзан. Мәселен, картоптың нарықтағы бағасы 120 теңгедей болса, мұнда келушілер келісі 70 теңге болатын ақ түйнекті қабымен алып, мәре сәре болысты. Пенсионерлерге бұл өте тиімді. Осы ярмарка постоянно қыс бойына болса, тіпті біз қуанарады осыған. Мыңда бір рахмет осы ойлап тапқан адамдарға. Сондай ақ осы жәрмеңкеде әкімшілік орталық құрылды. Енді тұтынушылар таразының дәлдігі мен еттің сапасын айтар уәжі болса, ветеринарлық сапа құрылғысы мен арнайы таразыға өлшей алады. Әрі арыз шағымдары да ескерусіз қалмайды. Жәрмеңкеде облысқа қарасты аймақтар өнімдерін сатылымға қойып, тұсауғанша халықты арзан азық-түлікке қарық қылды. Келген өнім көлемі 130 тонна көлемінде 65 миллионға ауыл шаруашылық тауарлар жеткізілді. Бұл жәрмеңкен жалпы осы алдағы ай, осы жыл айдың соңына дейін өткізілетін болады. Тұрақтандыру қорынан 25 тонна картошка бүгін осы ауыл шаруашылық жәрмеңкесін жеткізіліп өткерілуде. Өңірдің барлық аудандары мен облыс орталығының еңбеккерлерінің жеранадан жиған ырысының делдалсыз өтуі де көңіл қуантарлық жайт. Ал келушілердің көңілі көтеріңкі болуы үшін облыстық филармония ұжымы әуезді әндерінен шашу шашты. Шарапат мол шара алдағы уақытта тек таразда емес аудан орталықтарында да мықтап қолға алынбақ. Мамандар сол арқылы баға тұрақтылығын қамтамасыз етеміз деп отыр. Нұрболат Жолдасбек, Елнұр Мұхтаров, Ардақ Махатов, Чит-Чит Ньюс.